Мамажүніс Сатыбалдиевтің шаңырағында бүгін той. Кенже ұлдары үйленіп жатыр. Ол үлкен ұлының тойымен салыстырғанда мына тойға әлдеқайда аз қаражат жұмсағанын, шамамен 200 мың сом үнемдегенін айтады. Мысалы, бүгін бір қой сойып, соған қыз ұзатуды да, үйлену тойын да өткіздік. Алдыңғы тойда 5000 шетпек нан қойған едік. Осы жолы 500-600-дей ғана болды. Күріш те сондай. Өткен тойда 50-60 келі алғанбыз, ал мына тойға 10 келі жетті. Халық қарызға батпасын деп, тойға жұмсалатын шығынды азайту туралы ұсынысты Ақ Тұрпақ ауылының тұрғындары 4 ай бұрын айтқан. Бұдан соң жергілікті билік ауыл ақсақалдары мен жастар кеңесе келе ұсынысты қолдап шешім шығарған. Жастар бұл идеяны жақсы қабылдады. Шығын азайды. Мысалы, бұрын неке сарайына бару үшін көп машина жалдайтын. Қазір бір-екеуі де жетеді. Ал үнемделген ақшаны отбасына қажетті зат алуға жұмсаймыз. Той шығынын бақылайтын арнайы топ құрылған. Олар әр тойды аралап, қаражатты есептейді және тұрғындардың ақшаларын білім алуға, денсаулықтарын күтуге жұмсауға шақырады. Кейде 4-5 баласы бар жәрдемақы қалмайтын отбасылар да той жасайды. Кейбірінің үйі де салынып бітпеген, асханасы да жоқ. Кейбір моншаға зәру. Сондықтан көбіне оларға құрылыстарын аяқтап, үйлеріне жиһаз алуды ұсынамыз. Ауыл әкімі бұл бастаманың нәтижесі көріне бастағанын, тұрғындар үнемдеген ақшаға көшелерге электр жарығын қосып, қоқыс жәшігін орнатқандарын айтады. Ол бұрын халық тапқан ақшасын тек тойға жұмсайтын еді дейді. Тұрғындардың түгелге жуығы ауыл шаруашылығымен айналысады. Бәрі көктемнен күзге дейін егін алқаптарында жұмыс істейді. Одан кейін той көбейеді. Тұрғындар жаз бойы еңбектеніп жүріп тапқан барлық қаражатын тойға салады. Кейін көктем шыға бәрі қайта басталады. Несие алады. Оны жабу үшін тағы да жұмысқа шығады. Ауыл тұрғындары бастамаларын өзге де ауылдарға таратқылары келеді. Экономистердің есебінше жалғыз Баткен облысында бір жылда 6000-нан астам той болады және оған шамамен 4 миллиард сом жұмсалады. Санат Орынәлі, Айжан Абдрахманова, Жеңіс Айдаров, Азат Ньюс.